Карантиннің кесірінен 4 миллиард теңгенің отандық тауары қоймада шаң басып жатыр. Ал фабрикалар 2000 жұмысшыны қысқартуға мәжбүр. Жеңіл өнеркәсіптің жайын әріптесім Әйгерім Ердәулет қыз айтып берсе. 20 жылдан бері киім-кешектің сан түрін тігіп келген бұл фабрика биыл өндірісті 3 есе төмендетуге мәжбүр. Карантин кезінде саудадан түскен пайда дүкендердегі сатушылардың айлығына жетсе де қуандық дейді. Қазір қоймада алдын ала пішіп тігілген дайын өнімнің 80% жатыр екен. Ал шикізатты толықтай сырттан әкелетін іскерлер бағаны түсіре бергеннен түк пайда таппаймыз. Әрі бәсекелестікке төтеп беру қиынның қиыны дейді. С нашими соседними странами. Көршілес мемлекеттерде жеңіл өнеркәсіп саласына үлкен қолдау көрсетілгендіктен нарықта олармен бәсекелес болу өте қиын. Ал біз барлық шикізатты доллар не еуромен сатып аламыз. Үкіметке бұл мәселені бірнеше рет айтсақ та бізді естір құлақ жоқ. Карантиннің салдарынан инженерлік техникалық құрамды басында ақысыз демалысқа жібердік, кейін мүлдем қысқартуға тура келді. Ал 1 миллион оқушыға деп отандық фабрикада тігілген мектеп формасына сұраныстың болмауы білім және ғылым министрлігінің берген қателігінен деп есептейді. Жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындар қауымдастығының президенті Любовь Худова. Өйткені министрлік шілдеде балалардың дәстүрлі түрде мектепке баратын ресми хабарлағанын айтады. Енді биыл әбден шығынға батқан 20 шақты кәсіпорын келесі жылы оқушылардың формасын тігуден бас тартса, тағы да импорттық өнімге тәуелді боламыз дейді. Прощенная классическая форма. Білім министрлігі оқушылар классикалық үлгідегі еркін мектеп формасын киеді деді. Бұл не деген сөз? Дұрыстап түсіндіруін сан мәрте сұрадық, ашық диалогқа шығуын өтіндік. Өйткені мектеп формасы бір күнде тігіле салатын киім емес. Бір жыл бұрын шикізатты сатып алып, тігіншілерге айлық пен салық түсімдерінің барлығын төлеп келген кәсіпорындарға үкімет енді шығынның бәрін өтеп берулері қажет. Ал индустрия министрлігі тіпті жеңіл өнеркәсіптің қандай тәуекелге барғанына басын әу бастан қатырмады. Киім-кешектің саудасы қызғыз қайнап тұрмағанын түсінген Ресей тарапы жеңіл өнеркәсіпті қолдауға 1 миллиард рубль бөлсе, қырғыз елінде кәсіпкерліктің бұл секторын қосымша құн салығынан босатқан. Ал Қазақстандағы фабрикалар 2000 жұмысшыны қысқартуға мәжбүр болса да 20%-дық корпоративті табыс салығын төлеуді міндеттеп отыр деп қынжылады қауымдастық өкілдері. Әйгерім Ердәулетқызы, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.